Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгінгі дін хабары. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Асқар Әкімханов және де Асылкене Асқарұлы. Екі қонағымызда Нұр Мүбәрәк университетінде қызмет жасайды. Арнайы уақыт бөліп біздің студиямызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Бүгінгі уақытта мына енді бүгінгі дін хабарының өзінің негізгі мақсаты өздеріңіз секілді кәсіби мамандарды шақырып, жалпы еліміздегі діни ахуал бойынша сауалдар қойып, осыны ортада түрлі өзекті мәселелер талқылау. Жалпы Асеке бүгін енді студиямызға келіп отырғаннан кейін, көп жылдан бері осы салада өзіңіздің тәжірибеңіз бар. Жалпы біздің еліміздегі діни ахуал бойынша қысқаша өзіңіздің ойыңызды білсек. Рахмет. Өте орынды сұрақ. Біздің енді елде діни жағдай дейміз, діни ахуал енді белгілі деңгейде реттеліп келе жатыр. Бұған енді әрине дінтанушы, теолог, исламтанушы мамандардың, имамдардың еңбегі өте зор бұл мәселеде. Сондай-ақ мемлекетімізде бұл мәселеге аса баса назар аударып, сол мамандарды қолдап жан-жақты олардың қызметтерін, жұмыстарын ұйымдастырып, елімізде діни алауыздық орын алмас үшін сол бағытта жан-жақты жұмыстар жасалып жатыр. Әрине енді қазақ болғалы, сол қазақ хандығынан бері алсақ та мұсылман халықпыз ғой. Сол бір сол ислам дінін ұстанған ата-бабаларымыз еш уақытта дінде бөлінбеген. Дінде алауыздық болмаған қазақ даласында. Өкінішке орай мына ғалам жаһандану дәуірінде өмір сүріп жатқандықтан мына ақпараттық дәуір дейміз. Енді егемендік алғаннан кейін еліміздің жалпы шекарасы ашылып, көптеген жастар шетел асты, дін оқимыз деп, тіл оқимыз деп. Одан кейін әртүрлі елдерден әртүрлі миссионерлер дейміз, діни дағуатшылар келді бізге, дінді насихаттайтын әртүрлі жаңа діни мектептердің өкілдері. Міне осы тұрғыдан енді бізде өкінішке орай соңғы мына 15-20 жылда біздің қоғамда жастарымыздың арасында, әсіресе діндар жастар дейміз ғой, белгілі деңгейде діни алауыздық орын алды. Өзіміздің ата бабамыз ұстанған дәстүрлі ислам және ханафи мазхабы, матуриди сенім мектебі дейміз, содан ауытқып кеткен көптеген жастарымыз болды да әлі де бар. Міне соларды бері қарату, олармен жұмыс істеу, оларды оңалту және өскелең ұрпаққа сондай теріс жолға түсіп кетпеу үшін соның алдын алу бағытында енді көптеген жұмыстар атқарылуда. Енді еліміздегі діни ахуал жалпы белгілі. Бізде өзіміздің дәстүрлі ханафи мазхабы, мына діни басқармамыз бар, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жаңа мұрындық болып бүкіл Қазақстан бойынша ашылған мешіттер, сол жердегі имамдар өзіміздің сол дәстүрлі діни бағытымызды, діни дәстүрімізді насихаттайды. Одан бөлек әрине сол мешітке келіп жүрген жастардың ішінде де өкінішке орай деструктивті діни бағыттарға кіріп кеткен жастар да бар. Олар енді ешкім адасам деп адаспайды ғой. Бәрінің әу бастағы ниеті таза болады. Дінді үйренейін, осы бір тура жолға, имандылық жолына түсейін дейді. Бірақ өкінішке орай қазір мына ақпараттық заман, интернет бар, әлеуметтік желілер бар. Жан-жақтан әртүрлі діни уағыздар, діни контент келеді. Соларды енді бір ислам танушы болмағаннан кейін, дін танушы, теолог болмағаннан, маман болмағаннан кейін оларды ажырату қиын да адамдарға. Сол себептен әртүрлі діни топтардың арбауына түсіп кеткен жастарымыз да бар әрине. Бұл әрине діни ахуалдың өте шиеленісіп кеткендігінің бір көрінісі. Бірақ енді осыдан бір 15-10 жыл бұрынғы жағдайға қарағанда қазір Аллаға шүкір аталған жаңағы дін мамандарының және мемлекеттің қолдауының арқасында діни ахуалымыз әсте-әсте түзеліп келе жатыр деп айтуға болады.
Әлде жұмыс, көп жұмыс істеу керекпіз. Өзіңіз айтып отырған мына Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бар, дін саласы бойынша арнайы комитет бар. Яғни сіздің ойыңызша осындай деструктивті ағымдардың арбауына түсіп кетпеу бағытындағы жұмыстар белгілі деңгейде жасалып жатыр, қауқары жетіп жатыр деп ойлайсыз ғой, мына болдырмауға. Енді мүлдем бір 100% бәрі керемет болып кетіп жатыр деп айту қиын әрине, өткені сол деструктивті діни бағытта жүрген әлде жастарымыз көп. Радикалды діни көзқарас ұстанып жүрген жастарымыз дегендей, бірақ солармен жұмыс деп, енді оларды жаңағы өз жайына қалдырмай, оларға түсіндіру жұмыстарын жүргізу, оларды оңалту бағытында көптеген жұмыстар жүргізу жағынан енді біраз жұмыстар атқарылып жатыр деп айтуға болады. Бірақ енді әрине бұл идеология деген, діни сенім деген бұл өте нәзік, өте бір күрделі нәрсе ғой, дүние ғой. Ол адамның санасына сіңіп кеткен бір сенім, бір ой, бір идея. Оны бір күнде, екі күнде оңалтып жіберу қиын да, өзгерту қиын. Сондықтан онымен ұзақ мерзім жұмыс істеу керек ондай жастармен, ондай адамдармен. Бұл енді өте бір сондай табандылықты, сабырлықты, күш-жігерді қажет ететін бір жұмыс деп айтсақ болады. Сондықтан мүлдем жасалмаған, жұмыс жасамағаннан гөрі, немесе тым жаңағы заңның күшімен, тағы басқа күштермен тиіп тастағаннан гөрі, біздің мемлекеттің осы ұстанымы, жалпы біздің еліміздегі діни басқарманың жалпы жұмыс ұстанымы енді белгілі деңгейде өз жемісін беруде деп айтуға болады. Енді әрине әлі де жұмыс істеу керекпіз, әлі де оңалтатын, әлі де жасалатын көптеген жұмыстар бар. Бірақ енді жоқтан жоғары дейді ғой қазақта. Енді біраз жұмыстар атқарылып жатыр, Аллаға шүкір. Уақыт көрсетті, бұл жалпы дін саласына бір ғылыми көзқарастың қажет екендігіне. Соның нәтижесінде өзіңіз секілді ғылыми профессор, доктор болып, осы саланы көп жылдан бері зерттеп жүрген біз ғалымдарымыз бар. Осыған дейін де бізге бірнеше өзіңіздің әріптестеріңіз де келді. Шетелге барып білім алудың қажеті жоқ қазір. Барлық сала бойынша, осы дін саласы бойынша мықты-мықты мамандар осы өзіміздің елімізде де бар деп айтылып жатыр. Жалпы осы дінтанушы мамандарының қоғамдағы рөліне тоқтала кетсеңіз, нақты мысалы сіздер қандай жұмыс атқарып жатырсыздар? Біздің жұмыс енді негізі ұстаздық қызмет. Сол университет болғандықтан, жоғары білім беру мекемесі болғандықтан, енді Қазақстан бойынша діни ислам танушы мамандар дайындайтын, дінтанушы, теолог мамандар дайындайтын және филологтарды, шығыс танушы деп айтсақ та болады, мамандар дайындайтын бірден бір жоғары білім беру ордасы дейміз, сол Нұр Мүбарак университеті. Біз сол жерде, сол университеттің қабырғасында негізінен ұстаздық қызмет атқарамыз. Сол бакалавр деңгейі бар бізге. Жаңа бізде оқитын, одан кейін магистратура деңгейі бар, докторантура деңгейі бар. Жалпы білімгерлер саны көп пе? Әрине 2000-ға жуық студентіміз бар, барлығын қосқан кезде. Бірақ соның басым бөлігі, дені ол ислам танушылар. Болашақ имамдар, болашақ теологтар, болашақ сол ислам танушы мамандар. Көршілес елдерден келіп оқып жатқандар бар ма? Бар. Соңғы жылдары көбейіп жатыр. Көршілес елдер, енді өзіміздің қандастар біріншіден, Қытай қазақтары бар, Монғолиядан келіп жатқан қазақ, Өзбекстаннан келіп жатқан және сол өзбек қандастарымызда сол бар оқып жатқан, Африкадан келіп жатқан студенттер бар оқып жатқан. Жылдан жылға енді шетелден, сол жақын алыс елдерден келіп оқып жатқан студенттердің де қарасы көбейіп жатыр деп айтуға болады. Бұл енді әрине ұстаздардың кәсібилігі, беделі, ол да үлкен рөл ойнайды бұл жерде. Одан кейін бізде мына Мысыр Араб Республикасынан да әйгілі Аль-Асхар университетінен де келіп дәріс оқитын үлкен ұстаздар бар. Соған да көп жастар қызығады, араб ұстаздардың өзінен тәлім алуға, солардың алдында отырып дәріс тыңдауға деген сияқты бір ұмтылыспен, сондай бір құлшыныспен келеді. Енді
Бизде сол окуу кезеңдеринен кийин, жана бакалавр деңгээлин бүтүргөндөн кийин бирден дипломун алып, ар карай имам болуп кызмет этсе болот, теолог болуп кызмет этсе болот. Жана ар түрлүү диний багыт өкүлдөрү менен жумуш иштөө багытында. Дин таануучу болсо болот, болмаса кылым жолуна түшүп, ар карай магистратура окуп, докторантура окуп, эңбек жазып, кылымдык зерттөөлөр менен айналышып, кылымдык жобалар менен айналышып жүрөтүндөр да бар бизде жаш мамандар. Энди ар кимдин энди таңдауына карай, өмүрлүк максатына карай бейимделе берет го сондай багыттарга. Устаздык, негизги устаздык багыт го сиздер, ягъни. Негизги устаздык багыт, одан кийин сол устаздык кызмет менен катар бизде кылымдык жобалар менен айналышабыз. Бул энди мына билим жана жогору билим, кылым жана жогору билим министрлиги бар. Сол министрликтин жарыялайтын жобалары болот, кылымдык. Сондай ак университеттин өзүнүн ички жобалары болот. Мына элимизде орун алып аткан ар түрлүү диний кубулуштар бар го, диний тенденциялар. Соларга катышты кандай да бир мисалы бир агым пайда болсо, кандай да бир диний топ пайда болсо, булар кимдер, булар кайдан чыккан, булардын бизге канчалыкты зыяны бар деген бир сурактар биринчи кезекте бизге келет. Мамандар ретинде, дин мамандар ретинде. Сондуктан кез келген бир диний кубулуштун элимизде немесе осы өңүрдө, аймакта, Орталык Азия аймагында немесе әлемдик деңгээлде десек болот. Орын алган кез келген бир диний кубулушка катышты биз кылымдык бага берүү биринчи кезекте. Онун чыгуу теги кайда жатыр? Онун канчалыкты дәстүрлүү исламга сай, канчалыкты сай эмес? Биздин элимизге ал канчалыкты кауптуу деген сыяктуу маселелерди жан-жакты саралап, тужурумдап, сонун бир кылымдык нәтижесин алга тартуу үчүн арине сондай жобалар менен айналышууга туура келет. Бул арине энди кылымдын да бир талабы го, коомдун да бир талабы десек болот. Мынау тәрбиесиз берилген билим адамзаттын кашшабы деп Аль-Фараби бабабыз айткан сөз бар го энди. Асекең каз тәрбие саласында экен ошо университетте. Жалпы мынау билимгерлер менен калай жумуш иштейсиздер? Тәрбие боюнча, жалпы алардын диний устанымы боюнча жекелей ар кайсы менен тилдешесиздер ме, кандай жол? Иә, азыр бизде мен өзүм жекелей тәрбие саласында жатаканадагы студенттер менен айналысабыз. Жумуш менен, солардын жумуш менен айналысабыз. Күндөлүктө, күндө деп айтсак болот, студенттер менен күндө кешке бир жүздөшүү болот. Олардын айтатын кейбирөөнүн проблемалары болот, кейбирөөнүн коётун сурактары болот. Кейбир студенттер менен топтасып сабактарды өтөмүз суроолоруна байланыштуу. Ким кай саланы каалайды, сол сала боюнча устаздар менен сабактар уюмдаштырабыз. Айткан сурактарына жооп берүүгө тырышабыз. Казыркы бизде мисалы элде осындай дин саласында окуп жаткан кезде калктардын арасында сөз бар го, эмне үчүн эмне керек, анын баары окуп эмне керек деген сыяктуу, имамдар эмне керек, устаздар эмне керек деген сыяктуу сөздөрдү айтып жатат. Эгер биздин элимизден осы ислам таануучулар, теологтор, дин таануучулар биздин элимизден чыкпайтын болсо, анда ал сырт жактан келип тагы да бөлүп алды бийлей бер, неше түрлү агымдар, неше түрлү деструктивдүү багыттагы агымдар келип адамдарды ортосуна тагы да аражек салат. Энди биздин багыт сол ата бабабыздын жолу, дәстүрлүү исламды ханафи мазхабы боюнча, матуриди акыйдасы боюнча дәрістер жүргіземіз халықтың арасында, және соған сұрауларына сай, сұрақтарына сай жауаптарын тауып беруге тырысамыз. Қазіргі мысалы бізде TikTok желісінде болсын, Instagram'да болсын, дәстүрлі сенімімізден алыс, біздің ата бабамыз мұсылман болмаған деген желеумен қазіргі неше түрлі топтар шығып жатыр. Тәңіршілдік топ деп айтамыз. Біздің ата бабамыздың жолына мүлдем қайшы халықтың арасына аражик салып жатқан сондай топтар бар. Соларға арабтың діні дейді ғой. Арабтың діні дейді, араб құл деп айтып жатады. Негізі дін арабтық емес, дін барша адамзатқа ортақ. Содан кейін сол кісілерге, сол кісілер туралы сұрайтын кісілерге толыққанды жауап береміз. Дәлел дәйекпен. Одан кейін қазіргі мысалы біздің рухани болмысымызға қазақылыққа сай емес, сүйтсай деген қазір неше түрлі топтар, бағыттар шығып жатыр. Арсыздық пен ұясыздықты қазір тікелей эфирде үлкен кіші демей уағыз насихаттарын, уағыз насихат дегенге келмейді, сондай әңгімелер айтады. Соларға қарсы біз рухани
тәлім тәрбие жүргіземіз. Ол келген студенттерге де, және біз эфирде де, және қоғамдағы жан-жағымыздағы адамдарға да осындай өзіміздің дәстүрлі ислами бойынша дәрістер, сабақтар жүргіземіз. Егер біздің елімізден осылай шықпайтын болса, сырт жақтағы келген кісілер тағы да алауыздыққа алып келеді арты. Мына оқу осыған дейін бітіріп кеткен мысалы студенттер, оларға жаңағыдай бір олармен байланыс бар ма, бақылау жүргізіп отыра ма, барлығы бірдей сол дін саласын зерттеп сол салаға кете ме, жоқ кейбіреу басқа салаға да кетіп қала ма? Мен өзім мысалы былтыр бітірген болсам, соның өзінде бізге көптеген ұсыныстар келді. Ол ішкі істер комитетінде болсын, ол тіпті мына әскери салаға да болсын. Арнайы 6 ай немесе 8 ай оқытатты. Сол әскери бағытта да бізге жұмыстар ұсынылды. Түрмеге теологтар, теолог ретінде жұмыстар ұсынылды. Қазақстанның әр жерінде неше түрлі бағанағындай топтар бар ғой, қоғамдық қорлар өздеріне. Қазіргі діни сұрақ қазір өзекті нәрсе ғой. Сол үшін бізге көптеген ұсыныстар түсті. 10-15 тіпті мына әкімшіліктер жұмыста, жұмыстардан бізге ұсыныстар түседі. Бірақ әркімнің таңдауы әртүрлі. Менімен бірге бітірген студенттер, олар қазір біреуі акиматта жұмыс істейді, біреуі өз алдына жеке тіл курстарын ашқан, біреуі өз алдына жеке саяхат нелерін ашады, тур компанияларын ашады, біреуі тілмаш болып жұмыс істеп жүр. Әркім әр салада, кімнің екені қайсыған келеді, соған сай жұмыстар қоғамда бізде, елімізде өте көп. Дегенмен сұраныс бар дейсіз ғой мұндай мамандарға? Жетпейді даже, тіпті жетпейді деуге болады. Өткенде бір қонағымыз келіп мынандай бір әңгіме айтты. Мысалы шетелге барған осындай бір 5 бала, жаңағы үшеуі кішкене басқа ағымда жүр екен де, жаңағы бірнешеуі кәдімгі дәстүрлі осы ханафи мазхабында екен. Сонымен шетелдіктер жаңағы келіп сол аэропорттың мысалы қауіпсіздік жаңағы мамандары ғой мысалы шақырып сөйлесті, ешқандай жай ғана сөйлесіп жаңағы тілдескеннен кейін ана адамдар жібере салған, қалғандарын алып қалған. Жаңағы бірден енді түр әлпеті бәрі, киімі бәрі бірдей дейді де. Бізде яғни барлық салаға сондай білікті мамандар керек қой. Аэропортқа да керек. Ол қайсақ болады, тағы аударма жұмыстарына да сұраныстар өте көп. Өзі кітап аудара алады, өзі кітап жаза алады, сұраныс көп. Сіздер мысалы осы мына қауіпсіздік саласы мамандарымен де кездесетін шығарсыздар, иә? Енді болады ондай жағдайлар. Ол жақтан мысалға кейде болады, жаңа әуежай демекші, сырт шетелден, араб елдерінен, Пәкістаннан, Үндістаннан кейде адамдар келген кезде, немесе өзіміздің азаматтар келген кезде том-том діни әдебиеттерді алып келеді өздерімен бірге. Сол кезде әуежайдағы ұлттық қауіпсіздік шекара қызметі дейміз ғой, соның мамандары оларды ұстап алып қалады, жаңағы өздерін ұстап алып қалады. Одан кейін мүмкін өздерін біраз анықтап, кім екендіктерін, құжаттарын бәрін тексергеннен кейін оларды жіберіп, бірақ кітаптарын алып қалады. Көп жағдайда сол кітаптарды ашып, өз беттерімен сараптайтын мамандар болмайды ол жерде, сол әуежайларда. Сонда көп жағдайда бізге жібереді ол кітаптарды. Осы кітаптар дұрыс па, кіргізуге бола ма, елімізге болмай ма деген сияқты. Содан кейін біздегі мамандар соны анықтап, кітаптарды қарап, онымен танысып, мазмұнымен, тағы басқа авторларымен, содан кейін біз оның несін береміз. Сол кітапқа рапорт жазамыз әр жаңағы әдебиетке. Мына кітаптар болады, мына кітаптар болмайды дегенде. Сол бойынша кейде бұл сондай бір қызметтер болып тұрады. Немесе жаңағы белгілі бір сол ұлттық қауіпсіздік комитетінің бақылауында болған адамдар болады, сол діни деструктивті бағыт өкілдері болады. Соларды оңалту үшін кейде осындай исламтанушы мамандарды, ұстаздарды соған сол жұмысқа тартады кейде. Бос уақыттарында енді барып сол жұмыстарды атқаруға енді атсалысамыз. Сіз өзіңіз шығармашылықпен де айналысасыз ғой. Жалпы мына осы діни салада кітап шығару қандай ретпен жүреді жалпы? Кімнің бақылауында? Негізі кез келген енді кітап авторы дейміз ғой, жаңағы бір белгілі бір кітапты аударған болуы мүмкін, немесе өзі жазып шыққан болуы мүмкін, діни мазмұндағы кітап болатын болса, оны бірінші кезекте осы дін істері комитетінің сараптау комиссиясынан өткізу керек.
өйткені Қазақстанның ата заңына, жалпы заңдарына қайшы дүние болмау керек оның ішінде. Одан кейін барып, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сараптау комиссиясы бар, діни әдебиеттер сараптау комиссиясы бар. Сол жақтан да өткізген дұрыс негізі. Өйткені діни мазмұндағы әдебиет болғандықтан ол ертеңгі күні діндарлардың қолына тиеді, мешіттерге кіреді, қанша дегенмен. Сонда мешітте ол емін еркін оқылу үшін мешіттерде де міндетті түрде діни басқарманың сараптау комиссиясынан өткен болу керек. Сондай-ақ діни әдебиеттер сататын арнайы дүкендер бар, бекітілген. Сол дүкендерде емін еркін сатылу үшін әлгі сараптамадан өткен болу керек кітаптар, әдебиеттер. Біз мысалға кітап жазған кезде міндетті түрде осы екі сараптамадан өткіземіз. Содан кейін барып қана баспаға, одан ары қарай сатылымға шығара аламыз. Мешіттердің алдында көп кітаптар сатылып тұрады ғой. Оған мысалы тексеру бола ма? Мешіт қарай ма, кім қарайды оған? Ол мешіттің алдындағы кітаптарға сол мешіттің имамы, бас имамы және сол жердегі дін қызметкерлері жауапты болады. Енді ол жерде егер қандай да бір заңмен тыйым салынған бір әдебиет сатылатын болса, немесе таратылатын болса, онда сол мешіттің имамы оған жауапты болады бірінші кезекте. Сондықтан олар оны тікелей қадағалайды. Өйткені біз көптеген мысалға оқырмандарға, жастарға айтамыз, ескертеміз. Кез келген бір діни әдебиетті қолыңызға алған кезде, оны сатып алыңыз, мейлі біреу сыйласын. Міндетті түрде оның алғашқы бетін ашып қараңыз. Сол алғашқы бетінде Қазақстан Республикасы жаңағы дін істер комитетінің сараптауынан өткен, сондай Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының сараптау комиссиясынан өткен, мақұлданған деген жазуды көрсеңіз ғана ол әдебиетті оқыңыз. Ал егер ондай жазу болмаса, онда ол күмәнді деген сөз. Өйткені діни мазмұндағы әдебиеттердің енді мысалға діни маман болмағаннан кейін оны ажырата алмайды адам. Ол жерде де Құраннан аяттар келтіріледі, пайғамбарымыздың хадистері келтіріледі, ғұламалардың сөздері келтірілуі мүмкін. Бірақ ол қандай мағынада, қандай контексте келтіріліп жатыр ол. Сол аятты ол алып, қандай бір жаңағы контексте оны сізге ұсынып жатыр. Сол өте маңызды да бұл жерде. Кейде болады, Құранның белгілі бір аяттарын қырқып алып, бас аяғы жоқ. Сөйтеді де оны өзінің бір діни идеясына, өзінің бір діни бір ұстанымына дәлел ретінде алға тартатындар болады. Бір хадистің бір екі үш сөзін қырқып алып, өзіне дәлел ретінде алға тартатындар болады. Не, бірақ ол аятты немесе ол хадисті толыққанды, бас аяғын толықтай қарап, түсіну бір бөлікте, оны қырқып алып, жаңағы бұрмалап, ұсыну бір басқа. Сондықтан оны дін мамандары ғана оның парқына барады бірден. Ал енді кез келген бір оқырман, қарапайым, оны түсіне алмауы мүмкін. Сол үшін біз міндетті түрде, жаңа өзіңіз айтқандай, сараптаудан өткен кітаптарды ғана оқуды ұсынамыз. Асылкене, өзіңіз мысалы кітапты қайдан алып оқисыз? Жалпы бір сіздер ұсынатын арнайы бір баспа бар ма, дүкендер бар ма, немесе интернетте бір электрондық кітаптар бар ма? Қазірде біздің ұстаздарымыз арабша кітаптарды, қазір қоғамға керек кітаптарды барынша қазақшаға аударып ұсынып жатыр. Біздің Нұр Мүбарак университетінің өзінің арнайы кітаптар бар, біраз біршама кітапқа жетіп қалды. Сол қазақша кітапты оқыса қарапайым халыққа оның өзі әзірге үлкен жетістік болады. Одан кейін қазір сырт елдерде кітаптар сырт елдерден келеді, ол бар негізі көбісі Түркиядан келеді. Сол жақта арнайы өкілдеріміз бар, ол да сол біздің елімізден фундаменталды білім алып, осы біздің Нұр Мүбарак университеттерін бітірген бағанағы ұстазымыз айтып жатқандай ары қарай дамытса болады дедік қой. Сол даму арқылы сырт елдерге шығып, қазір сол кісілер арқылы біз кітаптарды алдырамыз. Бағанағы әуежайдан тексерістен өткізіп, арнайы сараптамамен солай ғана қолымызға жетеді. Жалпы кез келген кітап дүкенінен де алуға болады ғой. Енді бұл жерде былай, бізде мысалға Нұр Мүбарак университетінің жанында Абу Ханифа атындағы ғылыми зерттеу орталығы бар. Сол орталықтан көптеген діни әдебиеттер жарық көрген. Міне сол орталықтың кітаптарын біз көбінесе ұсынамыз. Сондай ақ Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының да өзінің баспасы бар. Сол баспадан шыққан кітаптар және жаңа айтқанымыздай жеке бір ұстаз, жеке бір исламтанушы маман өзі жеке
bir еңбекті аударып, немесе бір өзі бір жеке кітап шығару мүмкін. Ондай жағдайда ол енді қандай баспамен келседі, оны өзі біледі. Қандай кітап дүкеніне барып қояды ол кітабын, сатып, оны өзі біледі. Ең бастысы жаңағы, иә, ол дүкен, баспадан бұрын ол кітап сараптау комиссиясынан өткен бе, өтпеген бе, сол ең маңыздысы. Жаңағы Дін істері комитеті мен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сараптауынан өткен болса, ол кез келген дүкенде, кез келген баспадан шықса да, оны алып оқуға болады. Мына бізді мыңдаған адамдар тыңдап отыр деп ойлаймын. Сондықтан әдейі тәптіштеп сұрап жатырмын ғой енді. Қазір таң қалмайсың, кез келген салада алаяқтар бар. Тіпті өткенде ғана мысалы, қаржылыққа апарған компания барлығын мысалы жоқ, барлық адам сияқты қалып қалған. Қаржылық пирамидалар көп деген. Жоқ, мына неге қажылыққа апарған? А, қажылыққа апарған, иә. Тур фирма, бәрі керемет, барғаннан кейін жоқ, компания не қайта алмай қалған үйлеріне. Енді жаңағы келеңсіз жағдайлар, не көмегімен мысалы елдер қайтып келді. Былай қарап тұрсаң енді сондай бір кейде дін саласына да кіріп кетеді дейсің. Дін саласына сондай қасиетті бір дүниеде мысалы ақша тауып отырған адамдар, сондықтан бұл жерде өздеріңіз сияқты мамандардың кеңесі өте маңызды екенін білемін. Сондықтан арнайы сіздерден сұрап отырғаным сол. Көп рахмет арнайы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Сіздердің мынау атқарып жатқан жұмыстарыңыз ұшан теңіз. Алда да осындай үлкен-үлкен жұмыстар атқарыла берсін. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Рахмет. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт тәмам. Аман саулықта жүздескенше.